Tasqın kезінде Прибрежный ауылының тұрғыны Любов Трикоздың түн ұйқысы төрт бөлінді. Себебі оның үйін апат айналып өтпеді. Бүгінде топан судың астында алған баспана жөнделіп жатыр. Іске Аққайын ауданының мех бригадасы жауапты. Жігіттерге алғыстан басқа айтарым жоқ, көмектесіп жатыр, өте ризамыз. Жиі сөзге тартамын, әже алаңдамаңыз, жақында үйіңізге кіресіз деп жауап қатады. Сол күнді асыға күтіп отырмын. Аққайындық азаматтардың қарқынын бас бармақпен бағалауға болады. Бірнеше топқа бөлінген жігіттер жер-жерде тер төгіп жатыр. Нәтиже бар. Бүгінде үйлердің алдын тапсыра бастаған. 2000 тоннадай біз жаңа қоқысты шығардық полигондарға. Бүгінгі күні осы Прибрежный ауылында 11 үй күрделі жұмыстары бітіп жатыр. Біреуі уже бердік, тапсырдық бір үйді. Ендігі жұма 5 күннің ішінде қалған 10 үйді біз тапсырамыз. Оның үстінде жаңағы біздің тепличный ауылда 3 үй күрделі жұмыстары жүріп жатыр. Ол да бір жұмада бітеді. И жаңағы өзіміздің Бишкөл ауылында 2 үй. Енді кішкене уақыт алатын жаңағы үйді кептіру жұмыстары. Өйткені үйлердің көбі әйнекпен бірге келіп тұрды, су не төбесіне дейін болды су, сол мәселе бойынша үйді кептіру көп уақыт алып жатыр. Жөндеуге жарамаған үйлер сүріледі. Бұл іспен де аққайындық жігіттер айналысады. Қазір дайындықтарын пысықтауда. Прибрежный ауылында жаңағы 18 үй жаңағы тұруға жарамайтын үйлер. Оның жаңағы тұрғындары үйлерді 10 шілдеге дейін бұзып алады. Материалдарын, үйдің қалдықтарын біз 13 июльден бастап жаңағы механизированный бригадамен жаңағы қоқыс полигонына шығарамыз. Жұмыс ары қаратай жалғасып жатыр. Мынау бригадаларымыз жаңағы оңтүстік өңірден келіп жұмыс жасап жатыр. Маңызды іске Аққайын ауданынан 60 азамат келген. Арасында өзге өңірлерден тартылған жігіттер де бар. Нұрасыл Ержанұлы, Шернияз Иманов, МТРК.